Bismillahirrahmanirrahim. Türlü dәрі дәрмектен, сусын, тамақтан улану жағдайлары жиілейді. Сондай-ақ аймен байланысты, көктік қуаттары еселенуіне байланысты тамыр, буын дерттері оянады. Сондай-ақ ауыздағы сөзге абай болу керек, жаман сөздер, ниеттер адам бойындағы ауруларды тереңдетіп жіберу ықтимал деген ақпарат алынды. Мұнда сол жаман ниетпен сөз айтушы адамның өзінің ауруына бір түрткі немесе сол аурудың бойындағы аурулардың тереңдеп кетуіне себеп болады деген осындай түсінік келді. Сондай-ақ түз тағылары көбейеді, барыстың басы көбейеді деген ақпарат алынды. Таулы мекендердің суықтығы дейді. Сондай-ақ ол суықтықтар арқылы ауа жер қуаттан тазарады деген ақпарат алынды. Өзен көлдердің су арнасынан асып тасиды. Сол су арқылы жердің жыныс қабаттары тыңаяды екен. Сәрсенбі күні бастаған барлық іс-шаруалар сәтті болады деген ақпарат алынды. Сондай-ақ 18 санымен байланысты жақсылықтар келеді деген ақпарат алынды тылсымнан. Ассаламу алейкум. Алланың атымен бастайын. Бірінші көріністе көрсетіп жатыр. Әскери кеме жарылыс болып жатыр. Содан кейін бір аруақ беті көрінді. Бурятқа ұқсайтын. Екінші көріністе көрсетіп жатыр, мына квадрокоптерге ұқсайды. Қазақ жерінде сондай қару жасырылып жатыр екен ататын. Үшінші көріністе көрсетіп жатыр, мына жерден қару көрініп тұр, аспан жаққа, соның үстінен бір адам шүберектермен жауып жатыр. Сосын көкейге үңгелді, мына әскерге Қазақ жерінде қаруды жаңартуға өкіметтен көп ақша құйылып жатыр. Төртінші көріністе көрсетіп жатыр, мына аруақтар оянып жатыр, көздерін ашып жатыр, сол зікірдің үнінен күннен күнге көбейіп жатыр дейді. Бесінші көріністе көрсетіп жатыр, екі адам аспанға қолдарын созып бірдеме тілеп тұрған сияқты, содан кейін екі адамды көрсетті. Көздеріне қарасам, қара очки киген, содан кейін түрлері инопланетянға қысап кетті. Көкеге үн келді, мынау күннің көзіне табынатын адамдар деп. Армысыздар, бүгінгі зікір ақпаратта келген көрініс Сарбай Бетан қолдауымен су көрсетті. Судың бетінде крест ағашы жатты. Ол ағаш суда жатса да лаулап, қатты жанып жатқан көрініс болды. Одан кейінгі келген ақпарат велосипедті сары ақ ала ит аяғымен жерді теуіп-теуіп адам секілді айдап бара жатқан көрініс болды. Келесі көріністе таулы аймақ екен, қар қалың түскен. Көп қояндар біресе тізбектеліп қатар-қатар жүріп бара жатты, біресе секіріп жатқан көрініс болды. Келесі ақпаратта ер адам енді далада қалта арқалап бара жатты. Ол қалтада көп асыл тастар бар екен. Жез қазған деген сөз келді. Бисмиллахиррахманиррахим. 17 қаңтар. Таңғы зікірден ақпарат. Бастарыңды бұлақ суымен жуыңдар, тазарынып саналарың ашылар. Ата жолында жүрмін деушілердің ішінде де жүректерін қара дақ түсіріп алғандар бар. Ақпарат қараша шана белгісімен алынды. Биік кең тақ дайындалып жатты. Оны көк түспен әрлендіріп жатқан көрініс болды. Келесі көріністе үйінді асынан жасы еделу келген бір ер адамды шығарып алып жатты. Оның денесі түрі әлі бұзылмаған болып көрінді. Рахим, таңғы зікірдегі ақпараттар. Қашқария ата көкейге үн салды. Табиғатпен сырласа күш-қуатты сіңіріндер. Уыстағы барлықты іш ашып алмай бағаландар. Жеті қат жерін табысын берсе, соның ақысын төлей біл. Көріністе ағаш бесікте жатқан күттей нәресте болды. Жол бастайтын номадты ұрпақ келер дүниеге. Жетісу жеріне көптеген құрбандық шалыну керек. Оюланған текеметтің үстінде екі жас жігіт тамақ жеп отыр. Ас ішіп аяқ босататындар деген үн келді. Теңіздің жағалауына жақындап қалған қайық көрінді. Қара нәсілді ер адам ескегін есіп келеді. Басында алтын таж, мойындары
білектері бара алдына шеке тағынып алыпты. Кеуде жаға жалаңаш болды. Біздің елге келе жатқан Филиппин аралынан келе жатқан елші екен. Келесі көріністе Меккедегі қағбаны көрсетті. Қағбаның астында аппақ қағба көрінді. Қара қағба ақ тастың бір жақ ұшында құлайын деп тұрды. Қағбаның арт жағында қап қара түнек болды. Келесі көріністе бір адам шелекпен қоймалжың зат жерге және кішірек жартастарға төгіп жүрді. Жартастарға бір тіршілік жүріп жатқандай сары нұрлар стрелка сияқты жан жағына жайылып жатты. Аласа жартастар биіктей бастады. Танзы кірі шәкармата, қоныс аудару, еска детті өзі, әрқайсының шипасы екі қолысымен келмек. Өнер жолына құмарын тойымасын, шығармашылықта артуру, бойға келген нормен бөлісу, халқына рахметін төгу, қасиет көздерімен бөлісу, бұлақ көздерін ашу. Танзы кірі, құстарды топ-топымен көресің, жан-жануар сезіктенсе, жанын байырға жер таппас. Батыр екі асайды, ұлттық киімнен көйлек жеңді дұрыс қалыптастыру. Тарих жолмаланса, ұрпақты азып тозар, нарттай қызыл қаралықты басар. Мілләсөз басы, Умаян ажарана қолдауы түсті. Әрбір сөзіңді қадап айт, аңдап, ақыл парасатымен айт, мән мағынасымен айт. Біреуді сынап мінеп қағытып емес, сөзге тұрар қазағымның қасиетті ұлағатты сөзін айт. Қарақылды қағдырар әділдікті айт, жаманды қиып түсір сөзді айт. Жақсыны жазыратар мерейін тастатын сөзді тауып айт. Қазақтың сөзге тоқтап бірлікке шақыратын қуатты екенін айт. Таразының басын тең ұстар, шешім сөзді дөп басып айт. Жетім жесірді жасытпа, кемшілігін айтып жеңдім деме, кемшіліксіз бір құдай. Осындай болу маған қайда деме, құдайдан сұрап, жақсылық жасауға беліңді бекем бұ, дүниелікті тастап, кемшілігім кедейшілік болсын деп. Ахиретіңді ойлағанда, аруағың нұр шашар, шат болар. Бисмиллахиррахманиррахим, зікірде көрген көріністер. Көліктің темір дөңгелегі сияқты айланып тұрған шеңбер оған әлемдегі барлық кір қалдықтар жабысып алып әрең айланып жатты. Онда бөдене құстың жұмыртқасы сияқты ұзын тәспінің шеңберге ілініп алып айланып, оның ықпалы еніп, дөңгелек бір тоқтап жаңарып, әлемнің дөңгелегі кері емес бері дөңгелей бастады. Терезелер бір-бірімен теңеспей тұрды. Сонда басқа өлкелер қарайып ұзақтасып тұрды. Олармен терезені теңестіру әлі ерте деп келді. Адам ем шипа қамшы алып жатқанда іштегі қаралық, сасық қара қоңыз болып, іштегі жеген қалдықтарға жабысып, оны шөптерден ішкен шай шайып сыртқа шығарып жатты. Сонда шай шайып жібереді деген сөз бекер емес деп келді. Түтінге толып, түтеп жатқан жерде үш бүршек көрінді. Оның бір қабырғасы сынып, құлап жатты. Бір-біріне қарама қарсы тұрған қабырға көрінді. Оның біреуі көгеріп, майысып, құлап жатты. Екіншісі тап-таза болып, жаңарып, тік болып тұрды. Арынды сатсаң, қабырған қайысып, құлағаны деп келді. Түбінен кесілген талдар көрінді. Олардың ішінде қаралық қарайып тұрған көрініс бол. Асағам құр ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Ордаға Бұқарбай батыр келді, найзасымен ордан аластады, қаралық сылап түсірді. Қазақпен қалмақ соғыс екі жаққа доңай болған жоқ. Соғыстан халықты титықтап, бас пен малдан айырылып есеңгіреп ақ қалатын. Тере қалған сарбаздарды ұстап тұру керек, ол үшін тамақ пен киім керек. Басқа да шығындар бар дегендей, сондай кезде жол торып, нәпақаны күшпен алған кезімізде болды. Оның бәрін жеке басымыз үшін емес, халықтың тыныштығын сақтау үшін істедік. Күнә екенін білдік,
Бирок башка жол жок эле. Алла Тагыла адам баласынын жүрөгүндөгүн окуп турат. Сондуктан ниетибизге карай кечирим алдык. Ал бейбит күндөгү каракчылыктын күнөсү өтө үлкөн. Беретин жооп да өтө кыйын болмок. Ондон актылуу да оңой эмес. Эшикке жүрөк Алла нигметин өзү берет. Соган канагат этсең гана арам ишке бармайсың. Ишкен жегенин адалдан болса, уйкуңда тыныш болмак. Асылы, не нерсеңде адам баласы өзүнүн пыйгылынан табады. Өзүңнен баштап пыйгылыңды түзө. Жанияң да сен дурус болсаң, сол сокпакка түшөр. Алла Тагала көңүлүңө токшулук салып койса, канагатыңды көбөйтө бер, деп кетти Бухарбай атын батыр. Арстан баба белгиси мен алынды, акшам закрет. Жүрөктөр нурланууда. Сонда көп пенен көкөйүндө, сонда да көп пенденин көкөйүндө күптөлүк бар. Сылдап турган айдахарлары да жок эмес. Кисилигин танткан пенделерге жагдай башкача. Жумарт жандар жагдайлары жаксарууда. Тозак отунан кутулгандар. Жеке башка катысы жумуш реттелүүдө. Дарс мектептеринде жумуш реттелсин. Шетелдиктер кийинүүгө көңүл бөлүүдө. Кажы баба, ар ким өз ишине мукияттуулугу артса, мыңдаган иштин негизи. Жалт бурулуп кететиндер де бар. Суларга кубат кошулууда. Ге кубат кошулууда. Жартасты жерлерде үлкөн өзгөрүш байкалат. Нур түшүптүр. Сананы ашкан бир Алла кудурети. Кудурети Ыргызбай ата кубанып турду. 5-8 айда жарыкка чыгатын туундулар бар. Бастысы тапшырма орундалууда. Мусага алейхиссалам үлкөндүк жол көрсөтүү, кишиликтен кисилик, кишилик кисиликти таантуу. Ата жолуктар осыны эске устансын. Та тербелис саңыске кирсти. Илимге, билимге умтулуңдар. Шабармандар шаттанып кайтты деди. Ол не дегенде, адамдар уақытында тахажуд, таухид, нәпіл намаздарын уақытында орындаса, адамдар әлі түсінбей жатыр деді. Мейірім аз деді. Сондықтан осын түсінбей жатыр деді. Суға түскен энергия арқылы Мысыр жері тазарады. Үкім Алладан келген. Адамдар да жуыну жомылумен реттеледі. Бие өрісі реттеледі екен. Ал кеселді, кеселдер өз алдына. Оған қамшыдан өту қажет. Қашқан қоян құтқармайтын алғырлар әлі шығар. Талай долыны сабасына салар. Шүберектей үлбіреген жүздер ізгілік нұрын шашар. Бұған ашығумен жетерсіңдер. Сәлем сөз анасы әйелдер ешқасан ассалаумағалейкум деп амандаспайды реттеңдер деді. Армысыздар сәлем бердім деп қана айту керек екен. Ал қабылдаған адамдар шүкір өркенің өссін. Аман бол деп ізгілік білдіреді. Ылғи жануарлардың қаңқасы келе жатты. Оның алдында басшы боп келе жатқан қолтырауылдың қаңқасы. Орысша скелет дейді ғой сондай. Тек қана көздері сосын шаштары бар екен. Оның артында жылқы, сиыр, ит, мысық, піл, аяғы көрінбейді. Ылғи қаңқалар бастарын салбыратып келе жатты. Тоқберген ағаның зікірі дауыстап шығып тұрды. Алдында келе жатқан басшы қолтырауыл билеп Тоқберген ағаға қосылып зікірдерді айтып келе жатты. Сондай көрініс болды. Көрген көрініс көп ақ құстар көкте ұшып келе жатты. Оларды әппақ құбыр артқа тартып алып кетіп жатқан көрініс болды. Әлгі құстар қанаттары талықсып алға ұша алмай артқа шегініп жатқан көрініс болды. Келесі ақпаратта кішкентай бойлы апа екен. Кемешекте артында шылаушының матасы ұзын артына түсіп тұрды. Ол кісі тәш секілді алтын бұйымды және де қасында жұдырықтай алтындарды қалың ағаштан жасалған сандыққа асығыс салып жатқан көрініс болды. Бұл кім дегенде тобылғытының бәйбішесі тобылғы деп келді. Артынан оны судың сағасына жасырыпты. Ол жерден уақыт өте келе қопарылып жердің бетіне шығып қалған көрініс болды. Бисмиллахир рахманир рахим.
Asiyana koldau menin. Жарык дүйнөгө келгенде адам пендесине Алла Тагалын өзүнүн баарлык жаксылыктарын коса береди экен. Бирөөгө төзүм менен, сабыр менен, шыдам менен өтөтүн кыйын эки дүйнөнүн абрайын беремин деп Алла Тагаламдын кудурети сени отка да, сууга да салып алады экен. Соған шыдасаң, сенің сол шыдам арқылы талай жақсылықтың есігін ашасың. Жан-жағыңа нұрыңды шашасың. Ана болып дүниеге әкелген ұрпағыңның өзі еліңнің данасы, панасы болады. Міне қазаққа сондай заман келді. Жақсылық келді. Нұр шашылды. Құтты болсын. Шоғай пайғамбарымыздың қолдауымен келді. Елде өте көп қарайып тұрған қарамалдар көрінді. Олар өз уақытында құрбандыққа шалынбаған. Салбырап түсіп тұрған бос чиптер көрінді. Сонда үкімет біздерден қалып, өздерімен өздерінің мәселелерімен әлектеп келді. Қазіргі таңда құстар аш, жуындық іздеп жүр. Жапырақтары жоқ ұрғашы ағаштың жатырында құстың қара балапандары аузын ашып шиқылдап тұрды. Сосын ол жерде аузын ашып, тістерін ақситып, ырылдап тұрған қасқыр көрінді. Қораған сабағын жайып тұрған тал орнынан жылжыған сияқты, одан үлкен қара құс ұшып шығып, ол қораған үлкен қанатын жайып басқа орын өзіне іздеп ұшып жүрген көрініс болды. Жардан ағаштан тасқа айланып құлап жатқан Петр Первый көрінді. Қаралықтар үстіне қара киімдерін киіп жатты. Басқа қара басқаны қондырмай, шайыңды үркітіп үрлеп іштеп келді. Ордаға Түктібай ата келді, қобызы мен ордан аластады, қаралық сылып түсірді. Алла Тағала бүкіл әлем тазалау үшін атал жол жіберді. Бұл тура жол, Алланың ақ жолы, қазақ халқы арқылы жүзеге асатын біреу білсе, біреу білмейді. Жобаның түскеніне бастау алғанына да ширек қасыр болып қалды. Осы жылда не өзгерді, қандай жетістік болды, сарала бой жүгіртіп көріңдер. Әрине, ақылдың жөні бөлек, таңға соққа тарту оңай емес. Ұстаз өз міндетін шамасы жеткенше орындап кетті. Үзіліп барып, жұмыс қайта жанданды. Бұрынғысы бар, қазіргісі бар. Ақжолтайдың бастауымен жұмыс қайта жүріп жатыр. Тағы да қыспақ, тағы да қуғындау, тағы да соттау әлі жүріп жатыр. Соған қарамастан аз ғана топ жан таласып іс-әрекетін жасауда. Үкіметке қарсылығы жоқ, көтеріліске қарсы. Қан төгілмесін дейді. Тек әр қазақ өзінің қазақ екенін дәстүрімен, тілімен, ділімен, киген киімімен, ішкен тамағымен танытса екен деген мақсаты бар. Осы жолды тура осылай жүзеге асырып жатқан әр аталып жолдықтардың алатын сыйы бар. Ол саған тылсымнан беріледі. Әркімнің өз жобасы бар. Әркімді қолдап қорғап тұрған өз аруағы бар. Текке жүрмін деме, сынағың жүріп жатыр, дәрежең айқындалып жатыр, бағаң беріліп жатыр, деп кетті Түктібай ата. Thank you.